Сәлеметсіңдер ме балалар? 3 сынып қазақ тілі пәні 109 сабақ. Сан есім тақырыбын өтетін боламыз. Балалар, менің каналыма тіркеліп, қоңырауша белгісін басуды ұмытпаңдар. Балалар, 26 жаттығуға қараймыз. Ертегіні оқы. Түйе мен түлкі. Түлкі тоғайда түйені көреді. Денесі ойқы-шойқы, олпы-солпы екен. Осыдан бірдеңе түсіп қалар деп, алыстан аңдып жүреді. Бір күні түйе өзеннің арғы жағына өтеді. Оны бақылап тұрған түлкі, «Уа түйе, су терең бе екен?» деп сұрайды. «Терең емес, тізеден ғана келеді», дейді түйе. «Тізеден ғана болса таяз екен» деп түлкі түйе жаққа өтпек болады. Суға түседі де арғы жағаға бет алады. Өзеннің ортасына да жетпей, бір батып, бір шығып, қақалып-шашалып суға тұншыққан түлкі түйеге айғай салады. «Тізеден дегенің кәне, мен батып барам ғой». Сенің тізең мен менің тізем бірдей ме? Әлін білмеген әлек деген осы», дейді түйе. Ертегі қазақ ертегілері кітабынан алынған. Ал енді ертегінің мазмұны бойынша тапсырма орындайық. Ертегі мазмұны бойынша бір-біріңе сұрақ қой. Түйе мен түлкінің қайсысының жауабы шындық, қайсысы жалған екенін дәлелде. Балалар, сұрақ құрастайық. Түлкі тоғайда нені көреді? Түйенің денесі қандай екен? Түлкі түйеден не деп сұрайды? Түлкі өзеннен өте алды ма деп сұрақ құрастырсақ болады. Ал енді түйенің жауабы шындық, себебі түлкі өзін түйемен салыстырмауы керек еді. Ол өзінің әлін білмей әлекке түсті. 27 жаттығу, мәтінді көркем жаз. Зайсан көлі Шығыс Қазақстан облысында орналасқан, көлдің ұзындығы 100 километрден асады, тереңдігі 8-9 метр. Мәтін Қазақстанның өзен көлдері кітабынан алынған. Ал енді балалар, осы мәтінді дәптерімізге көркем жазамыз. Сан есімдерді тап, олардың қай сөзбен байланысып тұрғанын айт. Мәтіндегі сан есімдер 100 және 8-9. Бұл сөздер километр және метр сөздермен байланысып тұр екен. 28 жаттығу, шығармашылық үзіліс. Жағдаятты оқып, сұрақтарға жауап бер. Серік достарымен бірге ауыл сыртындағы бұлаққа келді. Ол бұлақ көзін шөп-шалам, босаған ыдыс және қоқыстар басып бітеліп қалғанын көрді. Сұрақтар: балалардың әрекеті қандай болмақ? Бұлақ көзінің бітеліп қалуына кімдер кінәлі деп ойлайсыңдар? Жағдаятқа байланысты өз ойыңмен бөліс дейді. Балалардың әрекеті: балалар бұлақтың айналасын қоқыстан тазартып, көзін ашады. Екінші, бұлақ көзінің бітеліп қалуына сол ауылдың тұрғындары кінәлі деп ойлаймын. Айналаға қоқыс тастамай, тазалықты сақтау керек. 29 жаттығу, ойлан тап. Бір топ бала тоғаннан 15 балық ұстадық. Бөліскенде оларды тиді әркімге 3 балық. Сынайын бір, ал сені бала саны қанша еді? Өлеңнің авторы Сұлтан Қалиев. Балалар, балыққа қанша бала бар екенін сұрап тұр. Яғни 15 балық ұстады, оны теңдей үшеуден бөліп алды. Демек 15-ті 3-ке бөлсек 5 болады. Сонда шешуі бала саны 5. Балалар, осымен бүгінгі біздің сабағымыз аяқталды. Барлық тапсырмалар сендерге түсінікті болды деген ойдамын. Келесі жаңа сабақта кездескенше сау болыңдар.